Шарын шатқалындағы қайғылы оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Полиция қазір екі бап бойынша тергеуді бастап кетті. Экскурсия кезінде екі адамның қаза табуына себепкер анықталса, 4-тен 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қазіргі таңда аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 306 бап 3-ші бөлігі, яғни қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін қызметтер көрсету және 141 бап 2-ші бөлігі балалардың өмірі мен денсаулығының қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі міндеттерді тиісінше орындамау баптар бойынша қылмыстық істер қозғалды. Алматы облысы полиция департаментінің тергеу басқармасы мен сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Қазір шарын шатқалындағы экскурсияға барған адамдардан жауап алынып жатыр. Олардың қатарында нөмірі 199-шы мамандандырылған гимназияның мұғалімдері мен ата-аналары бар. 5-ші А сыныбындағы барлық оқушылардың ата-анасы шарынға барайық деген бастаманы өзіміз көтердік деп отыр. Олар бір ауыздан демалысты ұйымдастыруға мектеп әкімшілігі мен мұғалімдердің қатысы жоқ дейді. Еске салсақ, өткен сенбіде шарын шатқалындағы қатты сел жүріп, табиғи апатта нөмірі 199-шы мамандандырылған гимназияның 26 жастағы мұғалімі мен 5-ші сынып оқушысы көз жұмған еді. Сел салдарынан марқұмдардан бөлек бас-аяғы 14 адам зардап шекті. Лай су ағызып әкеткен бір жеткіншекті құтқарушылар бір тәуліктен кейін тапқан еді. Қазір түрлі жарақат алған 3 оқушы ауруханада емделуде. Төрт фирма жалдадық. Автобус жалдадық, бөлік гид жалдадық. Біз бірінші рет шығып тұрған жоқпыз бұл айдан. Жыл бойында шыққанбыз, біз музейге барғанбыз, қыста конькиге барғанбыз, мұғаліммен, оқушылармен болып. Алдында айтылған болатын жылдың соңында біз бір жерге барып қайтайық оқушылармен деп. Содан кейін ата-аналар комитеті өзінің позициясын айтты. Содан кейін ата-аналар барлық қолдады, сосын барды. Мұғалімдерді біз шақырдық, бірге барсынбыз деп.